алланың алдында, халықтың алдында, бауырларымыздың, жұрттарымыздың алдында сыйлы болып жүргім келген жетсі. Келсем, өскелең ұрпақ алдында біз жеріміздің әрбір сантиметр үшін жауапкерміз. Соны қалаймыз. Димаш әртіс емес, ең алдымен Димаш бизнесмен емес, ең алдымен Димаш қарапайым адам. Сәлем достар, бүгін біздің кезекті шығарма Freedom Business под капотом. Осы шығармада біз қонақтармен жетістіктерін, табысын, жаңа деңгейін басқа жағынан көрсеткіміз келеді. Себебі қазір әлеуметтік желілер дамып жатқан кезде бәріміз осы жылдыраған сыртты көреміз. Ал көзге көрінбейтін істер, процестер, сын қатерлер, қандай мүмкіндіктер, қандай оң шешім, сол шешімдер қабылданып жатыр, ол жағы көрінбейді. Сол үшін бүгін бізде ерекше бағдарлама, себебі ерекше қонақ келіп отыр. Димаш Құдайберген. Димаш, сәлем. Алейкум ассалам. Жақсы, келгеніне рахмет. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Бұл негізі өзіміздің шақырғанымыз бір оқиға бар. Кездейсоқ бір оқиға емес, кездесу емес, себебі бір әріптестермен, достармен отырғанда бір тақырып көтердік, кіммен әлемде танысқың келеді дегендей. Әр адам жауап беріп отыр. Біреуі Трамп дейді, себебі ол эпатаждық президент, біреуі Илон Маск дейді, біреуі Уоррен Баффет дейді, танымалы инвестор дейді. Маған кезек келгенде кіммен танысқың келеді деп мен айттым да, екі адам бар, осы әлемде екі адам бар, танысқың келеді. Сол біріншісі Димаш. Көп рахмет. Неге деп сұрады енді. Сол кезде мен жауабым осылай болды. Себебі Димаш осы заманауи батырымыз, ол Қазақстанның атын әлемде шығарып жүр. Біріншіден. Екіншіден, қандай деңгейге көтерілсе де, көтерілмесе де, сол өзінің қағидаларын, құндылықтарын ұсталып жүр. Соған енді бір бағдарлама басында жігіттерге де рахмет айтқым келіп отыр. Қайсар мен Нұрбол екеуі жүгіріп күні бойы түні бойы осылай кездесу ойымдастырып, осылай бүгін сен қонаққа келіп отырсың. Менің бірінші сұрағым, сен қазір президенттің делегациясында боласың. Осы соңғы рет Францияда болдыңдар ғой деймін сендер. Президенттермен кездесіп жүресің. Осылай Қазақстанның өз өкілі боласың. Осы елге шыққанда, осы қазір түсінік жоқ қой, шетелге шыққанда сен компанияның ба, өзіңнің ба бір өкілі болмайсың, сен елдің өкілі боласың. Сол тіл білесің, мәдениет, жоғары мәдениет, проекттарың бар, өнерің бар. Қазір Димашпен сөйлесіп отырып, Димаш өнердегі Димаш па, әлде бизнесте Димаш па, себебі брендім бар, өте маңызды бағыт. Ал мүмкін бір 5-10 жылдан кейін мәдениет министрлігінде көрерміз ба деген бір енді сұрақтар бар, сол жағын айтып кетсек. Ассалаумағалейкум, құрметті бізді тамашалап отырған асыл жандар. Айдосаға сізге рахмет шақырғаныңызға. Мен үшін үлкен мәртебе осынау әдемі бағдарлама арқылы өзіміздің отандастарымызбен, алыс жақын шетелден тамашалап отырған жандармен жүздесу мүмкіндігі беріп отырғанына әрине ең алдымен Димаш әртіс емес, ең алдымен Димаш бизнесмен емес, ең алдымен Димаш қарапайым адам. Қуанғанда шаттанатын, қиналғанда мұңаятын, адамға жалпы тән барлық қасиеттердің түрі тұла бойынан табылатын, Алланың алдында дәрменсіз жай ғана барлығымыз сияқты пенденің бірімін. Абстракциялық тұрғыда бұл сұраққа жауап беретін болсам, өмір атты мұхит айдынында өнер кемесімен жүзіп келе жатқан жолаушымын немесе саяхатшымын. Демеке, бүгін өзіміз ең биік точкада тұрып қой, осы Алматыда, Шымбұлақта. Сен деңгейін өсіп жатыр. Жыл сайын, күн сайын.
былай қарасақ деңгейің өсіп жатқаннан кейін сен енді үлгісің, негізі үлгісің. Бізге ғана емес, біздің Қазақстанға емес, әлемге. Мен ойымша көп мемлекет өкінеді, неге бізде ондай Димаш жоқ. Себебі сені сырттан көргенде өзінің қағидаларын, құндылықтарын кішіпейіл, қарапайым, салмақты, жоғары мәдениет, ақылды сыртынан көрінесің. Сол деңгей өскен сайын, сыпайылық туралы айтсақ, сыпайылық әлсіздіктің белгісі емес, сыпайылық ақыл мен парасаттың көрінісі. Әрине. Сол сен деңгейін өсіп жатқан соң, жыл сайын деңгейін өсіп жатыр. Сол кезде әрине өмірде көп сынақ болады, сын қатерлер болады. Сол өзінің қағидаларын мен құндылықтарын ұсталу қиын болып жатыр ма? Әлде мысалы іргетасың, құйылған іргетасың мықты, ешқандай жер сілкініс саған әсер етпейді. Ешқандай жер сілкініс маған әсер етпейді. Неге десеңіз, жалпы менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын, барлығы өткінші дүние. Сол себептен бүгін бар, ертең жоқ дүние. Атаға бір ой, мансап, ақша, тіпті біздің өмірімізде бүгін бар, ертең жоқпыз. Бәріміз Алланың алдына қайтып келеміз. Бәріміз белгілі бір деңгейге дейін жұмыс жасаймыз, мансабымызды көтереміз. Бірақ дей тұрғанмен, ең алдымен адам өзімнің пайымдауымша бірнеше қағидаларды өмір бойы ұстанып келгендігі дұрыс. Мысалы, ең алдымен рухани тұрғыда адам өз-өзін өмір бойы байытып отыру керек. Екіншіден, парасаттылық. Үшіншіден, жауапкершілік, табандылық, еңбекқорлық. Бірінші орынға адамның рухани жан дүниесін қойып отқандағы себебім, жалпы қай мамандық болмасын, қай мамандық өкілі болмасын, адам ең алдымен рухани тұрғыда бай болуға ұмтылу керек. Неге десеңіздер, рухани кедей, пасық кеуде, сәл тәкаппарлау адам, ол қоғамға үлкен қауіп төндіретін адам деп айтуға болады, қай салада болмасын. Спорт болса, ақылсыз адам жұдырығымен біреуді өлтіріп алуы мүмкін. Политикадағы адам пасық кеуде болса, халыққа қызмет етпей қояды. Ұстаздық етіп жатқан адам өзінің шәкірттерінің алдындағы функциясын түбегейлі атқармай бастайды. Немесе әнші, актер, жалпы танымал тұлға өзінің танымалдығын және де халықтың алдындағы жауапкершілігін толыққанды сезіну керек. Неге десеңіз, өскелең ұрпақ алдында кез келген танымал адам, менің ойымша, моральдық, этикалық тұрғыда бағыттаушы, бағдар беруші. Мен мысалы бір интервью барысында, немесе әңгіме дүкен құру барысында, немесе сахнада ән айтып болғаннан кейін халыққа сөз сөйлеп тұрғанымда, ойға қонымсыз, немесе біздің дүниетанымымызға, рухани құндылықтарымызға қарама-қайшы келетін әңгімелер айтпасам, ол өскелең ұрпақ алдында менің жауапкершілігімнің жоқтығы деп ойлаймын. Маған еліктеп отырған бозбалалар, жас жеткіншектер кішігірім болсын менен тәрбие үлгі алып отыру керек. Аға есебінде мен дұрыс бағыт бағдар көрсетуім керек. Және де екіншісі парасаттылық. Кез келген жерде адамның ішкі мәдениеті, ой өрісі даму үстінде болу керек. Сонымен қатар жауапкершілік. Менің әкем үнемі айтатын, егер қолынан іс келмейтін болса, немесе жасай алмай қалатын болсам, жауаптанба деп. Жауапкершілік ол
қазіргі таңда менің ойымша ең ер адамға керекті басты қасиеттердің бірі деп ойлаймын. Келісемін. Мен бағдарламаның басында әшейінде қонақтармен таныстырушы едім. Енді сені таныстыру демекке қажеті жоқ, бірақ енді алдында 3-4 рет кездесіп біраз әңгімелестік. Енді өзімнің бір фишкам бар, қосатынмын. Қалай мен сезінемін қонақ. Сол кезде Димаш ең танымалы, тек қана ең танымалы әнші емес, Димаш профессионалды спортшы. Ол туралы сөйлесеміз. Екіншіден терең шығармашыл адам. Неге терең? Себебі осындай терең ойларым бар. Негізгі әр мықты жол, салмақты жол көрінбейтін жол күрделі болады. Әр қадам жасалу күрделі. Көп сын қатерлер күтеді. Бізді мысалы Freedom Bank ретінде айтып кетсем, өзіміздің жолымыз оңай емес, бірақ бір қызықты, тиімді бір шешімдер, өнімдер мен қызметтерді нарыққа, клиенттерге жасасақ, сол кезде мысалы 1-2 күн бұрын бір кофейняда бір официант кісі келіп, рахмет, мен осылай 7-20-25 бағдарлама ипотекаға алып, өзімнің арманыма жеттім, сіздерге рахмет дегенде бізді шабыттандырады. Бізге өте жылы болады осындай сөз естуге. Бірақ енді көре алмайтындар да көп. Әртеуір айтады, олар өсіп жатыр себебі мынандай бар заттар деген. Мен түсінемін, көңілге алмаймын, себебі енді біріншіден сана сезім әр деңгейде, екіншіден енді әр адам өзін сылтаудау керек, өзін ақталу керек. Соның ішінде енді біреулер айту мүмкін, Димаш Құдайдан, Алладан берген таланты бар, жарқырап жолы ашылды, жұлдызы жанды дегенді айтуға болады. Бірақ жаңағы 3-4 рет кездескенде сөйлескенге мен байқадым, сенің өмірінде 20-25 жыл осы өмірің келе жатыр. Әрине мықты тәртіп, әрине жаңағы талант, қабілетпен еңбек қорлықты сен бірге алып келатсың. Сол екеуін біріктіріп алып келетқаннан кейін тәртіп, дисциплина арқасында осындай деңгейге жетіп жатсың. Енді қабілет табыстың тұқымы дейді ғой, ал еңбек оның суы. Бірақ сен де адамсың, сен де шаршайсың, ана қазір сен ұшып келдің. Қаншама 10 күнде қалаларды, мемлекеттерді аралап келдің. Иммунитет түседі, мына жақта ойы бұзылады, мына жақта ұйықтайсың, мына жақта тен, мына жақта күн дегендей. Болды ма өзінде осы 25 жыл жолында жүріп келатқанда шаршап, қолыңды бір сілтеп тастап кететін бір сәттер болды ма? Болса, екінші сұрағым, кім қасында болды? Тірек боп, қолдап боп, мұғалімдер, ата-анаң, жақындар, достар, мүмкін, әрине, жанкүйерлер. Өте қызықты сұрақ. Жалпы биыл 31-ге келдім. Музыка әлемінде дәріс алып жүргендігіме, қызмет етіп жүргендігіме 25-26 жыл кетті. Кешіресің, бір жылды төмендетті. Жасартып жатсыз оны. 5 жасымнан бастап әжемнің өзінің аяғы ауыратынына қарамастан осыны айтқанды қатты ұнатамын. Әрбір сәтті пайдаланып, мамама рахмет еткім келеді. Неге десеңіз, артрит деген үлкен бір қиын ауру. Бір 3-4 минут қана адам тұрып жүре алады, бірақ 3-4 минуттан кейін аяғы шаршайды, ақсаңдайды. Сол ауруына қарамастан мамамыз ол кезде ағатай мен Светапа жұмыста, папа жұмыста, 5 жасар Димашты арқасына асып алып, күнде таңертең музыка мектебіне баратын. Сол кезде есімде қалып қойғаным, сол музыка мектебінде бір орындықтарда болмайтын бір бос. Мама коридорда мен сабақтарым біткенше дейін тік тұрып күтіп тұратын. Үлкен қажырлы еңбек сол кісілерде жатыр. Мамам да, әкем де, ата-анам да, ата-анамның бақыттауында. Жалпы ұстаздан шәкірт озар дейді, негізі
қазіргі таңда азы көпті бір жетістіктерге жетіп, халық алдында бір кемелденгендей болып, сөйтіп жүрген күндеріміз ұстаздарымыздың, ата-анамыздың арқасы деп білемін. Сол кісілердің жемісі менің әрбір жетістігім. Менің әрбір жетістігім сол кісілердің жемісі. Сол ұстаздарымызға, ата-аналарымызға рахмет. Бірақ жастайымнан бір еш қашанда әнші бола алмай қалады екенмін деген бір ой болмапты. Қатты сенген сияқтымын өзіме. Әншілік мансабым көтерілетіндігіне бір үлкен үмітпен қарап өстім. Қазіргі таңда Аллаға шүкір халқымыздың ақ батасымен, жақын шетелдегі тыңдармандарымыздың қолдауымен, бауырларымның, достарымның шашбауымды көтеріп келе жатқандығының арқасында қазіргі күні жағдайым жақсы сияқты сізге сұхбат беріп отырғаныма қарағанда. Керемет, жақсы. 2016 жылы бір қызық оқиға айтып берейін, сұрақ қояр алдында. Футболдан чемпионат Европа болды. Жарыс болды. Сол жарыста Исландия тобы ширек финалға шықты, 1-4-те. Англияны ұтып алды. Былай қарасаң, көбісі негізі англичандар шығар, мүмкін жазған шығар енді. Оларға жолы болды, повезло деп. Бірақ Исландия тобын тереңірек зерттеп қараса, бас маманы, бас тренері негізі басқа маман болып жұмыс істеген тіс дәрігер, дантист. Ал ойыншылар жартылай кәсіпқой ойыншылар болған. Біреу поштада істейді, біреу полицияда істейді, біреу пожарник болып істейді, дәрігер болып. Сол мен ойымша, неге олардың осындай табыс тарих жазылып кетті өздерінің тарихтарына? Себебі бірінші тәртіп, екіншіден сенім, үшіншіден жүйелі жұмыс жасап, жаңағы команданың рухы болып, әрине күш жігерімен осындай жетістікке жетті. Екінші жағынан менің ойымша дарынды адам, талантты адам қандай маман болсын, солын алып кетеді, бір жағын әрді тесіп шығады. Сен, Демеке, танымал әнші болмағанда қандай мамандыққа көңіл аударушы едің? Мен білем, неге басында айттым, профессионал спортшы. Сен профессионал түрінде таэквондомен айналыстың. Мүмкін таэквондодан чемпион мира болушы едің. Мүмкін UFC-ға қатысып, ертең қарап отырушы едік. Мүмкін басқа бір маман өзіне лайықты ұнайтын бір болды ма? Жаңағыда айтып өткенімдей, басқа мамандық туралы тіптен ойлаған жоқпын. Енді адамда бір екінші мамандықты бірге алып жүреді ол. Бәлкім біріншісімен сәті түспей қалып жатса, екіншісін алып кететіндей ойлап қойым керек деген сияқты. Бірақ менде ондай болмапты. Әнші болам, әнді айтам деп сөйтіп өсіп, бүгінгі күні әлі әнші болып жүрміз. Ал өзім спортқа жаны құмар бала болдым. Спортты қатты жақсы көрдім. Бір 20 жасыма дейін, тіпті 25 жасыма дейін футбол ойнадым. Күнде 20 жасыма дейін күнде, 20-дан кейін енді ара-тұра уақыттың тапшылығына байланысты жүзумен айналыстым 5-6 жыл. 4 жылдай сол таэквондомен айналысқам. Таэквондоны әлі күнге дейін жақсы көремін. Балалармен жиналып, қай мемлекетте болмасақ та бір жақсы зал тауып алып, өзіміз бір төбелесіп алатынымыз бар. Жақсы ол негізі. Әрине. Өйткені күрделі қойылымдар қою үшін сахнада, күрделі шығармаларды орындау үшін жанды дауыста біздің ағзамыз тонуста болу керек.
физикалық тұрғыда тыныста болу керек, жан дүниеміз моральдық тұрғыда тыныста болу керек. Сол себептен осылай ара тұра айналысып тұратынымыз бар. Жақсы. Мен алдыңғы бір кездесуде есімде қалып қалды. Бір білесің бе білмеймін, Ливерпульдің ойыншысы болған Садио Мане деген. Сол тренировкадан ба, бір енді ойыннан шығып келе жатқанда, енді жаңағы журналистер түсіріп алған, қолында экраны шағылған телефон ұстап келе жатыр. Сол Садиодан енді миллионер, мультимиллионер, енді сұраған ғой, неге телефонды ауыстырмайсыз деп. Сол жауап берген, мен қайтем, 10 Феррари маған керек жоқ, 20 алтын сағат керек жоқ, 2 самолет керек жоқ, оның бәрін қайтем дейді. Күшім келгенше көмектескім келеді. Сенегалдан шыққан мектеп салады, және басқа да заттарды істейді. Сенімен кездескенде байқап қалдық, сенің телефоның жаңа модельді болған жоқ. iPhone 12 ма? Иә, ескі телефон болды. Сол кезде сен сұрағанда, сен де бізге жауап бердің. Қайтем, бұл байланыс қой, тек қана байланыс. Істейді ма, істейді. Жауап берем ме, жауап берем. Иә. Сол өзінің біріншіден Садио Манені кездестірсең, міндетті түрде танысып ал, себебі құндылықтар сәйкес келеді. Енді осындай бір қағидалар бірдей адамдар бір-бірін біліп жүрсе, мен ойымша жақсы болады деп ойлаймын. Екіншіден, осы сенде осы ұсталынатын қол жетімді заттардан бас тарту қандай шектеулерді қоятынын сол туралы кішігірім айтып бересің бе? Жалпы атақты Боб Марлиге бір ретте сұхбат барысында бір кісі келіп сұраған, сіз қаншалықты бай адамсыз деп. Мен өте бай адаммын деп жауап береді жаңағы кісі. Неге десеңіз, менің атамекенім бар, тәуелсіз мемлекетім бар, менің кең байтақ жерім бар, менің отбасым аман, халқым, дінім аман, бауырларым аман, бауырым бүтін дейді. Ал материалдық тұрғыда қаншалықты байсыз деп сұраған кезде, егер сіз айтып отырған нәрсе жаңағы миллиондаған доллар табыстырып отын болса, онда мен кедеймін дейді. Неге десеңіз, мен өмір бақи біраз ақша таптым, бірақ та мен үшін оның құны көп деген дейді. Жалпы айтқанда, әрине ақша барлық адамға керек, бірақ ақшаға деген махаббат біздің алақанымыздың тұсында ғана болу керек. Алақанымыз арқылы жүрегімізге өтіп кететін болса, бүкіл тұла бойымызды билеп, біздің сана сезімімізді улап жіберуі мүмкін. Сол себептен келісемін. Ең алдымен адами құндылықтар өзіміздің айналамыздағы кішігірім заттарға ғана қуана білу. Жыл өткен сайын өмірде бақытты болудың үрдісі азая түседі дейді. Енді ол қаншалықты рас екенін білмеймін, бірақ кейде қарағанда ол шындыққа да жанасатын сияқты. Кейде қарағанда олай емес секілді. Сол себептен бәрімізде бақытты болып жүре берейік. Бақыт ол ата-анамыздың амандығы, ол ақшада емес, ол атақта емес, абыройда емес тіпті. Сен жиі Латын Америкасына барып тұрасың. Сол жағына бір сұрақ қойғым келеді. Негізі Латын Америкасын қарасақ, енді мен қаржыгер банкир болғаннан кейін, зерттеймін, қарастырамын, сол мемлекет жақ бір финтех бар, Ньюбанк деген. Сол финтех Ньюбанктың оқиғасын қарасақ, табыс оқиғасын қарасақ, олар нарықта стандарттарды өзгертті. Себебі өсіп кетті. 118 миллион астам клиенттер бар, үлкен болып кетті. Сол Ньюбанкқа дейін банктың қызметтері мен өнімдері тек қана ауқатты адамдарға қолжетімді болған. Тұрмысы төмен кішіпейіл
жағдайы қиын адамдарға банктың қызметтері мен өнімдері қолжетімсіз болған. Сол Нурбанк өзгертті. Неге солай болып жатыр деп стандарт өзгертті. Соны мемлекет қолдап үлкен қазір банк болды. 100-ден жоғары миллион, 118 миллион жоғары клиенттері бар. Сол Латын Америкасының адамдарына қарасақ, қаншама үнемі дағдарыс болса да, спорт пен музыкаға өздерінің құштарлығы мен сүйіспеншілігін көрсетеді, махаббатын көрсетеді. Бізде фридом ретінде өзіміз осы мұрамызды қалдырғымыз келеді, наследиемізді. Елімізде көбірек 70-тен жоғары пайыз адамдар жаңағы депозиттері болсын, жинақтау болсын, осындай өзімізді үлесімізді қосып отыр, өнімдерді жасап. Себебі бізге маңызды өзіміз ертең осылай біз туралыда осылай айтып отырғандай Қазақстанда Freedom Bank осылай стандарттарды өзгертті. Жаңағы тек қана кредит пен рассрочкаға жүгіре бермей, жаңағы жинақтау мінез құлықты дамытты деген ниетіміз бар. Әрине, Алла қаласа. Бірақ Латын Америкасына қайтып келсек, сол тұрғындары жаңағы музыкаға әбден беріліп, қандай жағдай болмаса да музыканы жақсы көреді. Соншама махаббат. Сен сол жанкүйерлермен араласқанда айырмашылығын көресің ба? Не олар ерекше? Басқа жанкүйерлерден қарағанда осы Латын Америкасының өзінің бір құпиясы бар ма, білмеймін. Барып сол туралы кішігірім айтып кетесің ба? Енді испан тілдес халықтардың барлығы эмоцияға, жан тәнімен берілген сондай бір ерекше музыкаға, өнерге, мәдениетке жақын, ашық жарқын мінезді сондай халық. Осы жақында ғана Барселонада болдым. Сол кезде осы айтып отырған сөздеріме тағы да бір мәрте көзім жетті. Бәріміз қосылып Бәссаме Мучоны айттық, фан кездесуімді өткіздім, бір керемет әсер алдым. Жалпы халықтың өзара айырмашылығын әрине көріп жатамыз, бірақ өнер адамы есебінде мені қызықтыратыны менің концерттерімде әртүрлі ұлт өкілдері бастары бірігіп рухани тұрғыда руханияттары бір арнаға тоғысқандай болып әдемі отбасын құрап тұратындай көрінеді. Сахнада тұрған әнші үшін ол үлкен бақыт. Үлкен бақыт. Әрдайым басқа ұлттың өкілдері мен қазақша ән салған кезде қолдап қолпаштап бірге орындауға ұмтылып тұрғандығын көргенімде мен енді ерекше сезімге, ерекше күйге бөлендім. Ең бастысы бейбітшіліктің жаршысы есебінде, бейбітшіліктің фанаты есебінде, тепе-теңдіктің фанаты есебінде осы сәттер үшін барлық тыңдармандарыма үлкен рахмет айтқым келеді. Қазір әлемде бейбітшілік болса екен деп армандаймын. Сәбилердің жылаған үндері азайса деп армандаймын. Қазір қайырғанды қосып қалсаңыз да соғыс, бүкіл жақта соғыс. Енді негізі дұрыс еместі бұл нәрсенің бәрі. Сен қазір Европадан келдің. Біз бір рет өзімізді Европаға барып, өзімізді рахмет Димаш ретінде сезіндік. Айтып берейін ба, қалай болды? Европада бір конференция өтті. Банктердің арасында. Тек қана Европаның мемлекеттің банктері болды. 30 мемлекеттен Португалия бар, Испания бар, Франция бар, Германия бар, Чехия бар. Осы Европаға кірмейтін бір мемлекеттен бізді ғана шақырды. Freedom. Біз сол кездесуге барып, жаңағы сол жерде енді цифрландыру туралы
сұхбаттар тақырыптар көтеріліп жатты. Енді біз өзіміздің өнімімізді көрсеткенде осылай Қазақстанда оңай қолжетімді 5 қадам жасап осылай қолжетімді болады, инклюзия бәрі ала алады дегендей көрсеткенде жаңағы Европаның банкирлерінің көзі былай үлкейіп бізге қаратты, қол шапалақтап сұрап, сол кезде өзімізді бір Димаш ретінде сезініп қалдық. Қаншама внимание, фокус алдық та, біз қазақстандықтан сені көреміз ғой. Сен қазір осы Европада концерт турларын өтіп жатыр. Айтып бересің, өзің қандай пландарың бар? Осы жылы қалай өткізесің, қаяқта өткіздің, қандай жоспар бар негізі Европаға да? Енді әлем үлкен, Латын Америкаға барасың, Америкаға барасың, Европаны да ұмытпайсың, Қазақстанда жақында өткіздің. Алла қаласа, Испанияда концертім өткелі жатыр. Барселонада жаңағы Олимпик стадиум деп аталады, сол Олимпик арена ма, қателеспесем, тексеріп алу керек, қателеспесем мүмкін. Және де Германияда жоспарлануда деп естідім, Англияда Вембли аренасында, сонымен қатар тағы да алыс жақын шетелдерде, Латвияда жоспарланып жатыр. Соның ішінде ең үлкен кішкене бағдарламасы өзгертілген концерт Нью-Йорк қаласында 20 мың адамдық атақты стадион Madison Square Garden алаңында концертім өткелі жатыр. On this stage, time stood still. A voice became eternal. Music, a legend. Charisma battled. A force inspired millions. Names that made history. Words that echoed. Eyes that sparked hope. All of it on one stage. Madison Square Garden. Now, it's my turn. Dimash Kudaibergen, New York City, Madison Square Garden, October 5th, 7 p.m. Concert Stranger. Сол дайындық қызу үстінде дайындалып жүрміз. Иә. Сапарда, жолда. Әрдайым сапарда, әрдайым жолда, бірақ әрдайым азы көпті бір жетістіктерге қол жеткізгенде, өзіміздің халқымыздың бір марқайған жүзін көргенде, одан әрмен шабыттанып, тағы да шаршасаң да бір энергия алғандай болып, жұмыстанғым келіп тұрады. Сол себептен менің алға ілгеріленуіме ең үлкен септігін тигізіп жатқан ол өзіміздің отандастарымыз, өзіміздің қазақтарымыз. Сол себептен жергілікті бауырларымызға рахмет. Сенімен осы кездескенде осы өзіміздің бір ниеттерімізді айтып отырмын ғой, жаңағы банкте не істеп жатыр екен, банкир болғаннан кейін қалай өзіміз өзгерткіміз келеді, халықтың қаржылық сауаттылығын жаңа деңгейге көтергіміз келеді деп өте маңызды негізі. Енді көп көңіл аудармаса да біз көп көңіл аударып жатырмыз. Біздің акционер Тимур Турлов 20-дан 30-дан миллион деген өзінің табысын бөлісіп жатыр. Халықпен, кэшбэкпен, құнды қағазбен, халық үйренсін деп, халық білсін деп. Негізі қазақстандықтыққа өте жолы сәті түсті. Сен барсың, бәріміз мақтанамыз, айтып отырмын, басқа елдер, енді сен басқа мемлекеттен болса, мен саған қарап көңіл түсуші еді, неге бізде ондай адам жоқ деп ше. Содан кейін біз мақтанамыз. Жоқ, шын керек. Ішкі жүрекпен айтып отырмын. Рахмет үлкен. Сондай адамда біздің жаңағы акционер Тимур біздің осылай қазақстандыққа келіп нарықта стандарттарды өзгертіп жатыр. Өзінің бір ниеті. Тимурмен сөйлескенде айтады: Айдос, я хочу жить в обществе
которое будет умным, талантливым, где процветает молодежь, где есть дорога таланта деп өз ниеті сондай. Сондықтан біз осындай өнімдерді құрастырып жасап жатыр. Сен келгенде біз екеуміз біраз сол туралы сөйлестік. Сен кеткеннен кейін жігіттер айтып отыр, одан кейін Демекен олай жасамаушы еді, бірақ сол күні автоматты түрде шоттарын саған ауыстырып жіберді деп, сендерге ауыстырып жіберді деп. Біріншіден бұл бізге өте үлкен жауапкершілік, рахмет. Сенің көңіл аударып осылай сенімді көрсеткенде. Бірақ сұрағым келеді, неге солай шештің, неге солай жасадың? Бір сөз айтып кетейін. Сол кездесуде сен бір рет әңгіме тақырыпты ақша туралы, қаражат туралы көтермегенсің. Мен соны ой, қанша 4 рет бар кездестік, бір рет болсын сен көтермегенсің сон. Біз басқа темалар туралы сөйлестік, басқа заттар туралы сөйлестік. Бұл жағын енді керемет енді қағидан ба, керемет құндылығын ба көрсетіп жатсың бізге де. Біз саған да осылай өзіміздің махаббатымызды көрсеткіміз келеді. Рахмет үлкен, рахмет. Енді ақша туралы көп айтқым келмейді, өйткені ақша туралы әркімнің субстанциясы әртүрлі. Сол себептен біреуге аз болуы мүмкін, біреуге көп болуы мүмкін. Оны әңгіме қылып айтып отқанның өзі әбестік деп ойлаймын. Жалпы оның үстіне оны камера алдында айтқан дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені өмір бақи шын ниетімен, қажырлы еңбегімен табыс тауып, бірақ дей тұрғанмен өзінің қол жеткізген материалдық тұрғыдағы позициясына көңіл толмайтын адамдар да бар. Кішігірім ғана жұмыс жасап, жолы болып кетіп, үлкен ақша тауып жүргендер де бар. Әрине. Сол себептен біріншісінің көңіліне тимес үшін, екіншісінің алдында күлкі болып қалмас үшін, ақша туралы көп әңгімені қозғағанды ұнатпаймын. Бірақ мені сіздердің банктарыңыздың қызықтырған ең жалғыз ғана түсі бар. Оны өзіңізге де айтқам кездескен кезде. Негізінде бір тақырып қозғалып жатқан кезде белгілі бір іс-әрекетке бірден барып кету, немесе қазақша айтқанда жанып кету, ол менің табиғатыма қарамаған еш нәрсе. Көптеген ұсыныстар түсі, бір үлкен қаржы табу мүмкіндігі бар, үлкен жобалардың ұсыныстар түсі, бірақ та жанып кете қоймаймын. Бірақ сіз айтқан әңгімеден кейін мен бірден жанып кеттім. Неге десеңіз, маған ең қатты ұнағаны кэшбэк осы ұнады маған. Енді білмеймін, ең бастысы халқымызға бір кішігірім болса пайдасы тисе, сол игі, ең бастысы сол үшін ғана жақсы болып кеттім. Бұл менің өзімнің сіздерге деген алғысым болсын. Ең бастысы халықтың дұрыс бағасын алып, батасын алып, өсіп өркендеп, үлкен әлемдік нарықты жаулайтын біздің бір әдемі банкіміз болса, ол да біз үшін үлкен жетістік болар еді. Сол кезде өзіме бір ой келді. Біз осы нарыққа жаңа картаны жасадық. Супер карта дейміз. Себебі енді ерекше карта. Ішінде өзінің жаңағы мүмкіндіктері бар, жинақтау, инвестициялық мінез құлықты дамытатын, жаңағы әдеттерді өзгертетін, тұтынушылық әдеттерден былай қадам жасауға жаңағы депозит ашып, жаңағы кэшбэк алу, құнды қағаздармен танысу дегендей. Соның ішінде біз біраз коллаборация жасадық бір үлкен брендтермен. DC, Warner Brothers, Рик и Морти, Наруто. Бізге олар бір супергеройлар болды. Бэтмен, Джокер, және де басқа да бір персонаждар. Сол кезде мен ойладым да, неге бізде өзіміздің де бір супергеройымыз бар ғой. Себебі сен енді еліміздің атын шығарып жүрсің ғой, шыны керек. Әлемде бәрі үлгі алып отыр.
осындай қағидаларың, құндылықтарың бар, мықты, салмақты. Сол бізге сен супергерой ретінде көрінесің. Соның ішінде осындай бір суперкартты сенен Құдай қаласа жасайын деп отыр. Біріншіден енді жай саған өзімнің алғысымды, рахметімді айтқым келеді. Осылай бізді қолдап, Рахмет үлкен. бізге сеніп, біздің өнімге сеніп, біздің философияме сеніп, бізді қолдап жібердің. Соған саған енді бәріміздің банкімізден, командамыздан, Тимурдың атынан рахмет айтқым келеді. Көп рахмет. Рахмет. Кемеке, өзімде бір ыстық сұрақ бар. Жүрекке ыстық сұрақ. Саған да ыстық болады сол сұрақ. Мен өзімді негізі бақытты адам деп санаймын. Себебі Алла тағала әжеммен таныстырды. Әжемді көріп қайттым. Ұлы әжем қымбат деген кісі болатын. Мен оған шөбере болғам. Және апаларымызды, Раушан апам, аталарымызды, Оразбай, Төкен атам, соларды есіме алсам, біріншіден олар өздерін тәрбиесімен махаббатын төгіп берді маған. Солардың арқасында осындай бүгінгі жетістікке жетіп отырмын деп ойлаймын. Әрине. Екіншіден үлгі көрсетті, жасқа қарамай. Сондай еңбекқор болатын. Осы қымбат әжемді айтып кетсем, 80-ге дейін тігіп отыратын көрпесін. Тек қана осы мен шақыратын инені жіпті неге тігіп бер деп. Саған да сенің апан, атан, әкен, анан өте жақын, ыстық болады. Сол кісілер туралы айтып бересің ба? Сізге шын жүректен рахмет. Осы сұхбат барысында ата-анамызды тағы бір мәрте халықтың алдында ұлықтауға мүмкіндік тудырып отқаныңыз үшін. Әке асқар тау, шеше қайнар бұлақ деп халықтан алып бекер айтпаған. Өзімнің папама, өзімнің анама шын жүректен жүрек жарды лебізімді осы сұхбат барысында тағы бір мәрте айтып қалғым келеді, рахметімді айтқым келеді. Бүгінгі күнгі біздің бақытты сәттеріміз, азды көпті жетіп жатқан жетістіктеріміз тікелей сол кісілердің бала кезден бергі бізге қойған қажырлы еңбегі, риясыз махаббатының арқасында деп білем. Біздің папамыз күні кеше қайтқанына 2 жыл уақыт болып қалды. Иманды болсын. Өте дана кісі еді, кемеңгер кісі еді. Папамыздың әрбір айтқан ақыл сөздері, нақыл сөздері, дана сөздері мәңгі жадында қалды. Маған мәңгі бақи өшпейтін рухани азық болып қалмақ. Неге десеңіз, папамыз өте үлкен ойшыл адам тұғын. Біздің әрбір кем-кетігімізді көріп, түзеп, ақыл айтып, санамыздың дамуына бір ерекше үлес қосатын әрдайым. Папамыздың өзінің сүйікті бір жақсы көретін бір тұлғасы болды. Дінмұхаммед Қонаев. Сол кісінің бойындағы жақсы мағынада айтқанда кірпияздығы, ішкі мәдениеті, өзін өзі ұстауы, аристократтық қасиеттері туралы ауыз толтырып әрдайым айтқанды ұнататын. Осы кісіден үлгі ал, осы кісі кезінде былай деп айтқан. Мен қанша биікке көтерілсем де халқымнан биік бола алмайтындығымды ұмытпаймын деп айтатын. Соны бізге мәңгі бақи еске салып өтті. Және де ең алғашқы рет Сәби Димашты, Ала Димашты музыка әлеміне әкеліп, ұлттық дәстүрге, ұлттық құндылықтарға баулыған, ең алғашқы рет қолыма қара домбыраны ұстатқан, Еркемай деген күйді үйреткен кезінде папамның еңбегі орасан зор. Қазіргі таңда өмірде өткеннен кейін ол кісінің жетіспейтіндігі айдан анық көрінеді, қатты сезіледі. Кейде бір кеңескім келеді,
де бір ақыл сұрағым келеді. Бірақ Құдайға шүкір, қазіргі таңда енді папамыздың орнын басып, әрбір аяқ алысымды кеңесімен көмкеріп, әкелік қолдауын көрсетіп, ақылын айтып жүрген ағатайымыз бар. Ағатайымыздың әрбір айтқан сөзі біз үшін заң, бұлжытпай орындалу керек. Сол себептен Құдайға шүкір, былай айтқанда кеңесетін адамдарым әрдайым жанынан табылып жүр. Мамамыз әлі күнге дейін біздің әрбір концерттеріміздің алдында батасымен көгертіп жатады. Сол себептен өзімді ерекше бақытты жан санаймын. Рахмет, Демеке. Мен қазір сені тыңдап отырмын да, негізі ой келді. Мүмкін бүгінгі біздің подкаст тек қана осы бір сұрақ үшін жасау керек болды. Осындай бір табиғатта жайлауда отырып, қазір ұмытып кетеміз ғой. Мен деп тәкаппарлық бар. Жастарға үлгі болып, бәріміз ұмытпай жүрейік. Әрине. Өзіміздің ата-бабаларымызды, әкелерімізді, аналарымызды, солардың арқасында, тәрбиесінде, махаббатында біз осылай деңгейге жетіп, осылай бүгін отырып, ойымызды бөлісіп отырып. Саған рахмет. Сізге рахмет. Өзінің қағидаттарын, құндылықтарыңды жоғалтпай. Мен негізі бүгін ерекше бір әсерге бөленіп отырмын. Неге десеңіз, біздің табиғатымызға көз тоймай отыр. Осы сұхбат табиғат аясында өтіп жатқандығына ерекше қуаныштымын. Біздің тауларымыздың әр қыртысы жүрегімізге ыстық қой. Былай қарап отырсаңыз, білектің күшімен, найзаның ұшымен қасық қаны қалғанша ата-бабаларымыз бізге теңдессіз, көлемі жоқ, сарқылмайтын мирас, мұра болсын деп осында бәрі қалдырып кеткен болатын. Енді осыны бағалай білейік. Бұл да бір өте өзекті мәселе. Келісемін. Өскелең ұрпақ алдында біз жеріміздің әрбір сантиметр үшін жауаптымыз. Соны ұмытпағаймыз. Недавно у тебя было день рождения, и мы с Кайсаром решили заехать поздравить тебя. Когда мы позвонили, это же твой день рождения, в этот день, где ты находишься, твои ребята как раз сказали, что ты в студии. Мы приехали с Кайсаром, мы думали там, может быть, в студии празднуете вы как-то вот по-своему, по-особенному. И что я заметил, когда мы приехали, две вещи. Первое, стол, который был в студии, был очень скромный. Чай, вода, печеньки, может быть, какие-то. Как у студентов. Да, как у студентов, как в общаге, да. Я жил в общаге, знаю это. И ты был максимально вовлечен в работу. Вот про трудолюбие и вовлечение, это вот опять-таки твои особенности, твои черты характера, даже несмотря на этот день, ты не даешь себе каких-то поблажек. Где вот эта черта, наверное, между тем, чтобы расслабиться и быть максимально сфокусированным? Как тебе удается это делать? Я считаю, неважно, какую профессию ты представляешь, кем ты работаешь, чтобы достичь успеха, как говорил Бальзак, чтобы дойти до конечной точки, нужно просто идти. И каждый день, просыпаясь с новыми силами, мы должны просто заниматься, работать над собой, ежедневно пытаясь становиться лучшей версией самого же себя вчерашнего. Я люблю музыку, но я понимаю, что в этой жизни есть вещи намного важнее, чем просто музыка. Намного важнее искусство. Но так как у меня есть некие обязательства перед аудиторией, перед страной, перед людьми, которые поддерживают меня и все мои начинания. И поэтому я просто обязан работать. Должен усердно трудиться, чтобы достигать новых вершин. Ты знаешь еще, какой контраст
я же через свою призму, да, мне удалось с тобой поговорить до этого и прочувствовать какие-то вещи. Когда мы вышли из студии, ты нас вышел провожать, и налетели фанаты, поклонники. И они были из разных стран. Корея, Турция, другие страны. И промелькнула такая мысль, насколько вот этот контраст величины масштаба человека и его скромности и трудолюбия, да, то есть вот буквально за 10-20 минут я увидел, насколько ты был скромен и вовлечен, и насколько вот ты человек мира, человек масштаба. И это тоже вдохновляет, показывая паттерн поведения, какой Димаш. Практически лет 10 с момента моего участия в I'm Singer я уже настолько привык к разным апофеозам и дифирамбам, что отношусь к этому абсолютно спокойно. Я не верю, когда меня хвалят сильно, потому что я трезво даю оценку на самого же себя, потому что я знаю, что я далеко не идеальный человек, как и в характерном плане, так и в плане музыки, наверное. На протяжении всей жизни мы должны стремиться к идеалу, попытаться найти того самого идеального человека. Я сам очень люблю приземленных людей. Мне довелось уже в раннем возрасте начать общаться и дружить с президентами разных стран, с представителями разных больших компаний, с состоятельными людьми. Я на всех одинаково смотрю. И пытаюсь себя вести точно так же. Точно так же, как и все люди. Потому что в этом и есть настоящее счастье. Когда ты сам себя не возвышаешь. Вспомнилась одна история. Один журналист спросил у Кобзона: вы уже на протяжении многих десятилетий являетесь звездой первой величины. Не сложно ли вам приходится? Он ответил скромненько: мне комфортно, мне не сложно, потому что я себя не считаю звездой. Звезды — это только на небе. Мы все смертные, мы все одинаковые. Единственное, то, что меня отличает от других людей, это то, что Аллах дал мне этот шанс. Это то, что эта работа приносит мне все-таки большое удовольствие. И благодаря тому, что я получаю огромный фидбэк от зрителей, у меня все еще есть силы работать над собой и дальше двигаться. Это же счастье просто. А в целом я ничем не отличаюсь от других людей. Я тоже могу быть скверным, грустным, веселым, иногда нести всякую чушь. Все равно мы должны постоянно работать над собой и развивать свой внутренний духовный мир, обогащаться каждый раз, пересматривать свои взгляды. Раньше я думал, что каждый мой ответ должен совпадать с ответами из предыдущих моих интервью. Но сейчас я понимаю, что как-то я процитировал высказывание Черчилля. Он сказал, что если человек в 17 лет думает, что он все знает и умеет, то это нормально, потому что так как человеку всего 17 лет. А если 27 лет или в 37 он говорит то же самое, то это говорит лишь о том, что человеку все еще 17 лет. Так что взгляды меняются, мы растем. Самое главное, чтобы родные и близкие не болели, чтобы народ жил в достатке и спокойствии, чтобы Аллах всех нас оберегал. Об остальном я и не прошу. Занимаюсь музыкой, получаю удовольствие. Пока что люди ходят на мои концерты, рукоплещут. Аллаху рахмет. Про публичность, наверное, еще хотелось бы спросить.
многие, ты знаешь, был кейс такой, вот мой один из друзей моих, говорит, «Ну, ты же начальник, тебе же хорошо, наверное, там, решения принимаешь, ну, все, там, приказы раздаешь». Я ему говорю, вот представь, что у меня там рюкзак сзади, вот я его снял, рюкзак, я ему попытался объяснить, вот какая ответственность собрана в этом рюкзаке. Вот это, тебе надо решать вот эти вопросы, отвечать за это. Прежде всего, ответственность. И когда люди видят тебя со стороны, многие мечтают быть тоже Димаш. Но это же тоже большая ответственность. И та история, та ноша, которую ты несешь на протяжении многих лет. Расскажи вот про это, как тебе дается оставаться Димашем, несмотря на такую нагрузку, и как ты воспринимаешь эту ответственность? Ну, совершенно спокойно. Я такой же человек, как и все там. Ко всему происходящему в моей жизни я отношусь абсолютно спокойно, потому что, во-первых, нужно понимать, что то, что у меня получилось и получается по сей день, это, во-первых, благодаря Всевышнему, благодаря Аллаху. На моем месте мог бы оказаться другое. То, что я имею сегодня такую позицию, это не говорит о том, что я больше всех работал или талантливее всех. Просто Аллах так захотел. Конечно, я только что говорил о духовных ценностях. Любой человек, имея шанс на влияние на огромное количество людей, не должны чувствовать ответственность перед публикой, перед народом. Но я стараюсь не подкачать. Постоянно себя исправляю. Не то чтобы я держу себя в рамках, но рамки приличия изначально должны быть у каждого человека. Конечно, приходится лишать себя обычных вещей. Я говорю о том, что мне сейчас уже не сходить спокойно в магазин, не прогуляться по парку, но... Такова цена. В любом случае, я очень благодарен Аллаху за то, что в моей жизни все складывается так, как я мечтал с детства. В целом, грех жаловаться. Ты знаешь, да, я полностью с тобой соглашусь. Я люблю читать биографии интересных людей. Вот про Уоррена Баффета тоже в 2 словах хотел сказать. Он 98 лет, если не ошибаюсь, под 100 уже. Такой аташка уже. И он начал заниматься инвестициями очень в раннем возрасте. То ли было ему 10 лет. То есть если мы отнимем первые 10 лет жизни, когда он только рос, и условно посмотрим, то условно больше 80 лет этот человек предан своему делу. И он постоянно совершенствуется. Меняется мир. Появляются соцсети, Facebook, не знаю, крипта, какие-то другие истории. Но на протяжении 80 лет остается неизменным лидером с точки зрения человека, который хорошо разбирается в инвестициях. И когда мы говорим о том, что привычки меняют людей, кто-то говорит 30 дней, все, я через 30 дней стану новым человеком, начну бегать, не знаю, здоровое питание и так далее. Кто-то говорит, я честно не верю, потому что вся твоя жизнь это и есть твоя дисциплина. И ты не можешь через 30 дней стать другим. Если ты проходишь этот путь, эту судьбу, то ты должен ее проходить с достоинством. Так вот, когда я читаю Джобса, Ричарда Брэнсона, Баффета, других людей, они всегда чем-то жертвуют в своей жизни. Не получается ловить этот work-life баланс, все успевать. Они отдаются преданному делу, и я уверен, в твоей жизни тоже очень много жертв было и есть, когда ты не можешь просто пойти с друзьями погулять, не знаю, просто что-то сделать просто так, потому что как любой человек встал и пошел, поехали на рыбалку, поехали туда. Во-первых, весь твой график расписан. Это большая ответственность, да, потому что ты уже
человек мира, и тебя в каждой стране ждут твои фанаты, твои поклонники. Как тебе вот эта публичность с точки зрения груза и ответственности дается? Насколько ты вот к этим вызовам... Наверное, к ним никогда не будешь готов, но тем не менее, насколько ты вот к ним готов или не готов, и что завтрашний день тебя сулит или ждет? Что ты думаешь об этом? В любом случае, я четко даю себе отчет о том, что все, что происходит в моей жизни, рано или поздно когда-нибудь закончится. Не факт, что даже спустя через 3-4 года я также буду собирать стадионы по миру. Не факт, что я буду точно так же звучать. Не факт, что у меня будет такое же здоровье. Или как минимум такой же энтузиазм и голод. Посмотрим, поживем, увидим. Единственное, на что я могу сегодня повлиять, это то, что оставаться человеком, просто человеком. Рано или поздно все это закончится. Я сяду в один ряд с другими людьми, смотреть на выступления других артистов. Спокойно по парку прогуляешься. Да? Конечно, конечно. Ну, в Казахстане, наверное, без ложной скромности, если сказать, то, наверное, еще несколько лет будут узнавать. 10+, я считаю. А в других странах история может закончиться буквально через 3-4 года. Я и к этому готов, спокойно отношусь. Мир для тебя каким становится? Вот он сжимается вот, или наоборот расширяется? Как вот это вдохновение? И насколько ты можешь отвлекаться или не отвлекаться, когда ты вот что-то создаешь? Музыканты не совсем здоровые люди. Мне так кажется. Потому что он больше диагноз напоминает, чем талант или чем бонус от Всевышнего. И в целом я считаю, что искусство — это не только ля-ля тополя, а в первую очередь это страдание. Это депрессия. Это драма. Ты должен выстрадать то, что ты собираешься исполнить на сцене. А если речь идет о какой-то веселой истории, ты сильно должен в это поверить тоже. Постоянно идет борьба, внутренняя борьба с самим собой, но при этом ты должен оставаться адекватным, понимать, что происходит вокруг тебя, анализировать. В целом, не очень простая вещь музыка. Я бы даже взял бы на себя ответственность сравнить ее с наукой. В научном плане музыка — это очень глубокая штука, очень глубокая. Я уже занимаюсь на протяжении 26 лет, но много чего еще не понимаю. Лучано Паваротти занимался музыкой всю жизнь, и он 70 лет, как оказалось, сказал: «Мне кажется, я только понял, как нужно было петь». Так что считаю, что в любой профессии нужно заниматься каждый раз. Есть история, не могу про нее не сказать. Саша Барон Коэн. Мы с тобой, когда последний раз разговаривали, это уже, наверное, серия про достоинство, гордость. Все, наверное, казахстанцы возмутились после выхода его фильма, потому что нам всем было как-то обидно, непонятно, почему он выбрал нашу страну, почему он так ее представил. Но, наверное, ты один из тех немногих, кто решил с ним связаться. И я видел твою переписку, ты писал ему, и мы видели, что он прочитал, там 2 синие галочки стояли. Он не ответил. Я ответил. Но знал, что Димаш написал ему. А если бы ответил, что бы ты ему сказал? Дальше бы общались. Потому что... Вот эта история сама, насколько она вот затриггерила тебя, В насколько... целом, во-первых, хочется начать с того, что мы сейчас говорим о человеке, который вообще не заслуживает нашего внимания, не заслуживает того, чтобы мы вообще про него что-либо говорили. В моральном плане это, конечно, глубоко недостойный человек. Он осквернил целый народ.
целую нацию, наших матерей, наших братьев, сестер, детей. Поэтому, да, было время, когда мне просто захотелось подключить все свои связи. За рубежом я начал выходить на всех своих знакомых, там, в киноиндустрии. Попросил своего менеджера даже помочь мне найти его. Было дело, да, я хотел с ним пообщаться просто, чисто по-мужски вот так. Тут больше именно твоя реакция, она просто достойна уважения, насколько вот ты решил сказать все, что ты думал о нем. Это выглядело очень круто, что не так, что ты как-то спустил. Ты не хотел это спустить ему с рук, наверное. Это очень импонирует. Не знаю, насколько это было круто, но, возможно, кто-то может подумать, что этим действием я стал в один ряд с ним. Возможно, кто-то поддержит, но на тот момент, да, мне просто хотелось ему позвонить, пообщаться, как минимум. А сейчас, не знаю. Ну, ты переписываешь историю по-своему и показываешь через свою работу, через музыку, через свой талант, что Казахстан — это страна возможностей и талантов. И, наверное, да, ты прав в этой части, что нам нужно просто делать свое дело. Все, кто обладает пониманием и видят через таких людей, как ты, вот образ казахстанца, где люди талантливые, стильно, модно, молодежные, красиво поют, красиво мыслят. Наверное, хотел спросить, о чем ты сейчас мечтаешь, какие у тебя планы, что бы ты хотел изменить, возможно? О мире во всем мире. Супер ответ. Самая большая Супер ответ. мечта. Часто задумываюсь над тем, что мы иногда не ценим то, что имеем. Отлично. Мы имеем мирное небо над головой, здоровых родителей, друзей, которые заботятся о тебе, счастье, заниматься тем делом, которое доставляет тебе удовольствие. Это и есть счастье в целом. Счастье вокруг нас, рядом. Но погружаясь в эту историю карьеры, неважно, кем ты работаешь, мы иногда теряем голову, наверное. Забываем о простых вещах. Хочется просто мира во всем мире, спокойствия. И неважно, какую нацию ты представляешь, какую религию ты представляешь, нужно уже в конце концов начать учиться тому, чтобы мы начали сглаживать углы, чтобы мы начали понимать друг друга. Но я искренне не понимаю, неужели это так сложно? Я просто объездил практически весь мир. Сейчас сегодняшний Димаш, он не понимает, когда говорят о плохих народах. Может, конечно, это из-за того, что везде, куда бы я ни приехал, везде рядом апофеоз, дифирамбы поются, восторженные фанаты. Может, из-за этого я, наверное, смотрю на мир через розовые очки. Но искренний Димаш, он, конечно, все еще хочет видеть во всех людях только хорошее. И хочется искренне верить в то, что плохих наций не существует. Те страны, которые между собой воюют, в основном они жертвы государственной машины и пропаганды. Это мое мнение просто. Это был, наверное, лучший ответ Димаш. Никто так не смог бы ответить, потому что это именно был ответ Димаш. Спасибо тебе, Димаш, что ты выделил время, нашел это время в твоем плотном графике, несмотря на то, что ты прилетел. Спасибо. Я думаю, что это важно для
твоего наследия, для нашего наследия, для благих дел, которые мы хотим сделать. Вот. И нам очень импонируют твои подходы, принципы. Поэтому мы хотим тебе пожелать только успехов. И, нашим подписчикам, наверное, мы можем сделать небольшой розыгрыш, о котором мы говорили. Да, кстати, вопрос, Димаш, ты сам ведешь свой Инстаграм, свою страницу? Читаешь иногда комментарии? Не особо. Не особо? Читаю, Времени. заглядываю. Да. Не то чтобы времени нет, у меня на странице в основном только положительные отзывы. А это не всегда правда. Ты скромничаешь опять. Нет, я просто стараюсь на все происходящее адекватно смотреть. У меня в Инстаграме в основном мои поклонники, мои подписчики, они плохо говорить там или писать не будут. Давай выберем под этим подкастом лучший комментарий, и Димаш подарит онлайн-звонок. Давайте. А мы от банка подарим iPhone. И Классно. вот такой подарок сделаем нашим слушателям, которые напишут какой-нибудь комментарий, который понравится тебе. Классно. Я в целом хотел бы, наверное, еще раз тебя поблагодарить. Ты очень крутой. Спасибо тебе за все, что ты делаешь, не ради чего-то, а вот твой порыв ради страны, что ты создаешь наш этот имидж для казахстанцев, что Казахстан, повторюсь, страна талантов и возможностей. Пусть Всевышний бережет тебя. Рахмет, спасибо.